Пайгамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі бар. Стамбулды бұрынғы аты Константинополь. Константинопольді жаулап алған командир қандай керемет қолбасшы, оның әскері қандай керемет әскер деп айтқан. Хадисте осылай келеді, сахих хадисте. Осы хадистегі әскердің қатарында, осы хадистегі қолбасшының қатарындан боламын деп, ең алғашқы төрт халифадан кейін Умәуия халифаты болды ғой. Муавия радиаллаху анх, Абу Суфьянның баласы. Олардың орталықтары не болды? Дамаск, Шамда. Ең алғашқы жорық осы Стамбул Константинополь қаласына сол Муавия радиаллаху анх кезінде болды. Сол кезде ең алғашқы жорыққа шығып бара жатқанында жаңағы хадистің мәтінінде келеді ғой. Оның әскері қандай керемет әскер деп, сол қандай керемет әскер дегеннің ішінде мен де болайыншы деп, иншалла қазір барамыз ғой, Әбу Аюб Аль-Ансари, мәдиналық сахаба. Сол 80 жасында сол әскермен бірге келеді осында жорыққа. Алыстан көрінеді Константинополь қаласы. Міне ертең арғын жорық басталады дегенде, ол үлкен кісі ғой енді 80 жаста. Келеді де өзінің ауруымен қайтыс болады. Қайтыс болған жеріне жерленеді. Ол қазір енді Стамбул қаласының, қазір барамыз иншалла, қазір төрінде қалып қойды ол. Умәуия халифатының кезінде шабуылға шығады, ала алмайды. Өйткені үш қорғанмен жаңағы бекітілген мынау. Айналасының бәрі теңіз, көріп тұрғаныңыздай. Бұл жерге тек жаңағы жермен емес, кемемен де келіп соғысу керек. Жан жақтан келіп соғысқан жағдайда ғана ала алады. Қандай жолмен болса да келеді, ала алмайды. Умәуия халифатында келіп жорыққа шығады, бірнеше рет ала алмайды. Одан кейін Аббаси халифаты болады. Аббасилер кезінде ала алмайды. Одан кейін селжүктер болады. Ол кезде де ала алмайды. Одан кейін Османский империя, Османлы. Ол кезде де жорыққа шығады, ала алмайды. Қысқасы былай айтқанда неше, 9 ба, 10 ба жорық болады, ала алмайды. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисі бар. Бұл Константинопольді жаулап алған қолбасшы қандай керемет қолбасшы, әскері қандай керемет әскер. Айтып тұр жаулап алатынын. Мүмкін біз шығармыз деп қайта-қайта жорыққа шығады мұсылмандар, ала алмайды. Осман халифатындағы, Осман империясындағы Османның тұқымы, соның ұрпақтары, әкесінің атын есімде жоқ, мешітте Құран оқып отырады. Мұхаммад сүресінен кейін қандай сүре келеді? Фатих сүресі келеді. Мұхаммад сүресінен кейін Фатих сүресі келеді екен. Мешітте Құран оқып отырады. Есік қағады, тік-тік-тік, қызметшісі келеді екен. Сұлтаным, сізге бір сүйінші хабар алып келдім. Қандай хабар? Сіздің жаңағы бәйбішеңіз ұл туды, ұлды болдыңыз дейді. Ана қуанады, машалла, әлхамдулла, екі рәкат намаз оқиды, сәжіреге қояды басын. Есімін кім деп қоясыз дейді. Бүткіл жаңағы уәзірлер, тума туысқандар, бүткіл бәрі күтіп тұр дейді. Жаңағы Мұхаммад сүресін бітіріп, ең Мұхаммад біткеннен кейін Фатих сүресі ғой. Фатих деген жеңіс деген. Мұхаммад пайғамбар саламның аты. Мұхаммад сүресі бітіріп, енді Фатихқа көшіп жатқан кезде жаңағы хабар келген ғой бұған. Сосын ол айтады екен, мен баламның атын Мұхаммад Фатих деп қоямын дейді. Содан ол бала өседі, енді патшаның баласы ғой, сұлтанның баласы. Керемет қылып дайындайды. 21 жасында 1453 жылы осы Константинопольді жаулап алуға келеді. Ол кезде олардың орталықтары теңіздің арғы беті Бурса қаласы. Османский империяның астанасы ол кезде Бурса қаласы болады. Константинопольге келеді. Білеміз ғой енді шариғатымызда соғыспай тұрып үш шарт бар. Бірінші сразу соғысып кетпейді, келеді де өзінің жаңа кім анау басшылары, әкімдері ма, патшалары ма, сұлтандары ма, соларын шақырады да сөйлеседі. Айтады, сен бізге беріл, қақпаны аш. Біз келіп кіреміз, мирына кіреміз, джизия төлейсіңдер дейді. Налог төлейсіңдер, болды, тұра бересіңдер дейді. Христиан христиан болып, Будда Буддасына табынады. Иудаизм өзінің жаңағы несіне табынады, синагогиға барып. Ешқандай проблема жоқ дейді. Екінші вариант, ислам қабылдайсыңдар дейді. Үшінші вариант, соғыс дейді. Бұлар алады айтады, сендердің аталарың, түрік аталарың, оның алдындағы жаңағы араб халифаттары қаншама рет жорыққа келді, бұл Константинопольді ала алған жоқ. Қаншама қан төгілді дейді. Сендер де дәл солай қандарың төгіп қайтасыңдар. Сондықтан қайта салыңдар дейді. Мұхаммад Фатих айтады, мен олар емеспін дейді.
мен олар емеспін. Қысқасы сен қақпаны аш, біз мирны алайық дейді. Жоқ, келіспейді. Содан соғыс басталды. Соғыс 53 күнге созылады. Мына қаланы алуға соғыс 53 күнге созылады. Бірақ соғысқа аттанбай тұрып, жа хадисті өзінің қасында мықты бір ғалым шейхі болады. Фатих Султанның қасында жүрген, өзінің әрдайым пәтуа алатын, жаңағы уағыз сабақ алатын, сонымен әрдайым сөйлесіп отырады. Хадисте қалай келеді дейді. Оның Константинополь жаулап алатын қолбасшы қандай керемет қолбасшы, әскері қандай керемет әскер. Бұл жерде неге әскерін қосып тұр дейді. Демек, әскері де тақуа, әскері де соған стойшы болу керек дейді. Қарапайым киімін киіп алады да Фатих Султан халқын аралайды. Дүкендерге барады, базарларға барады, қарапайым халықпен сөйлеседі, қарайды, барлығы машалы, керемет, тақуа, намаздарын қалдырмайды, бекітілмеген сүннеттерін ерін қалдырмайды. Асыр намазы мен құптан намазының алдында 4 рәкат сүннет бар ғой, бекітілмеген. Дата бой бекітілмеген сүннетке дейін қалдырмайды екен. Сосын базарға келеді де қайраттан сауда жасайды. Қайраттан бір зат алады, екінші зат алайын деп жатса, қайрат айтады екен. Жоқ. Білмейді ана султан екен. Қарапайым халық деп ойлап отыр. Кімде саудасы болған жоқ, осы бауырымнан алыңызшы дейді. Сосын олады мынадан алады. Одан тағы бір зат алып жатқанда ол айтады, Нұржанның саудасы жүрмей жатыр, содан алыңызшы дейді. Халқына тәнті болады. Әскерінің арасына кіреді қарапайым киіммен. Әскерінен де көңілі шығады. Айтады, ғұлама екеуі, ұстаз екеуі ақылдасады. Мен әскерім дайын сияқты. Хадиске сай келетін сияқты. Болды, онда жорыққа шығамыз дейді. 1453 жылы осында келеді, жаңағы сөйлеседі. Осылардың корольдарымен олар қақпаны ашпайды, соғыс басталады. Соғыс созылып жатыр. Бір күн емес, екі күн емес, 10 күн емес, 20 күн емес. Ала алмайды. Ең мықты зеңбіректі сол Фатих Султанның өзі ойлап тапқан екен. Зеңбіректің кішкентай түрлері болған, бірақ зеңбіректің үлкен түрін проектісін түнімен отырып, ұйықтамай отырып сызады екен. Дұға қылып, тахаджуд оқып. Кәдімгі оқтары үлкен, пушкінің деген, ана оқты атқан кезде кез келген жарды бұзып жаратын оқ негіз анау. Каким тобырызым атат жармайды жарды. Атат жармайды. Қасында ғалымнан сұрайды. Білмеймін дейді, не сырым мынау дейді. Содан ала алмайды, ала алмайды, өзінің шатырына кіріп кетеді да, бір күн шықпайды, екі күн шықпайды, үш күн шықпайды, жа, Фатих Султан. Неге түсіп кеткен ғой жаңағы? Не дейміз? Уайымға түсіп кеткен. Неге бұлай ала алмай жатырық деп. Анау ұстазы өзінің шатырында дұға қылып жатыр, тоқтамай, жатпай тұрмай. Енді бұл хадиске сүйенбейді. Жалпы осы ұстаздардың айтуы бойынша мынандай бір әңгіме бар. Шын Алла біледі енді, рас өтірігін. Жаңағы ұстазы түнде тахаджуд кетіп намаз құлшылық жасап жатады. Алладан сұрайды, "Е Аллахым, қолбасшымыз керемет, әскеріміз керемет, хадиске сай. Сенің разылығың үшін келдік. Хадиске сай амал жасауға келдік. Бірақ қақпалар ашылмай жатыр. Атқан зеңбіректер жарды бұза алмай жатыр. Е Аллахым" деп дұға қылып отқанда, жаңа әулие кісіге Аллах тағала перделерді ашады екен. Оказывается, ол кезде де әхли тәухид болған ғой жаңағы. Исаны ширк келтірмейтін, Исаны пайғамбар деп сенетін, Алланы біреу деп сенетін, ол кезде де шынайы тақуа христиандар болған екен. Сол шіркеудің подвалында бір топ христиандар дұға қылып отыр екен. Е Аллахым, е Аллахым, бізді мына жаудан сақташы деп. Солардың дұғасымен өтпей жатыр екен зеңбірек. Сол кезде Алла тағала жаңағы Фатих Султанның ұстазының аузына мына сөз салады екен. Е Аллахым, ана перде ашылды, көрді ғой аналар. Олар да дұға қылып отыр. Е Аллахым, е аналардың жанын ал дейді. Е болмаса менің жанымды ал дейді. Сол кезде, сол күні түнде ананың арасындағы имен ахли тәухидтер бар ба жаңағы шынайы тақуа жа христиандар, солардың жанын Алла тағала сол күн түнде алған екен. Бұл кісіге де білдіртеді Алла тағала. Қуанышымен келеді жаңағы Фатих Султанның шатырына. Е Султан дейді, анау есікті ашады. Болды, иншалла бүгін басамыз дейді. Неге? Алла тағала осындай осындай нәрсені көрсетті дейді. Фатих Султанға дух мінеді. Барлық әскерімен шығады да бәленбайының әскерінің алдына шығып имам болады. Екі рәкат намаз оқиды да. Тек жаңағы зеңбіректі алып, бисмиллах, аллаху акбар деп атқан бойда жаңағы бұзылмай жатқан қорғандар бар ғой, бірінен соң бір қирайды, сынады. Христиандардың өзі таң қалады. Болды дейді, береміз Константинопольді. Өйткені бұндай бұрын соңды болмаған соғыс дейді. 53-ші күні 53 күнге созылды ғой. 53-ші күні қақпалардың бәрі ашылады. Көп
қанағат бірақ. Мұсылмандардан қаншама шахидтер болады, христиандардан қаншамасы өледі. Содан қақпа ашылады, осы Константинополға келеді. Келген кезде халқын үрейлендіріп қойған ғой жаңа. Ойбай, мұсылман дегендер келеді, олар бас кесер, олар маньяктар, қазіргі тілмен айтқанда. Келсе олар тек бүйтеді, сүйтеді, жыртады, ілет көшеге жаңағыды. Халқының барлық үйлеріне, көшеге, қалаға кіріп келсе Фатих Султан, тірі жан жоқ. Шақырады, әй, халық шақырыңдар дейді. Бүкіл халық шығады қорқып. Айтады, біз келдік, біз мұсылманбыз. Ислам, религия, мирный ғой жаңағы. Сәлем деген есімден келеді, бейбіт. Сондықтан кім христиан, шіркеулеріңе бар, табына беріңдер. Кім иудей, синагогаларыңа бара беріңдер. Кім мұсылман емес, кім жаңағы өзінің, кім қалай жүреді өздері біледі, ешқандай проблема жоқ дейді. Содан келеді де, барлығы қуанады. Мынау қандай керемет дін мынау деп. Шынымен еркін жүреміз ғой, шынымен еркін жүресіңдер дейді. Содан қақпа ашылады, келеді, осы Константинополь жаулап алады. Емін еркін өмір сүреді, мирный өмір сүреді. Мұсылмандарға қарап, әділдігіне, дәрет алғандарына, жүріс-тұрыстарына қарап, христиандар жаймен ислам қабылдай бастайды. Сол кезде келгенде, мына Айя София бұрынғы аты, қазірде Айя София ғой. Ол кезде мына нелері болмаған, мұнаралары. Байқасаңыздар, мына өзі қызыл, а мұнаралар серый цвет. Соңынан салынған. Бұны алады, алғаннан кейін бұл бірнеше уақытқа дейін тұрады. Жаңағы не күйінде? Шіркеу күйінде. Өйткені бұлардың орталық шіркеулері. Енді дінімізде де бар ғой жаңа, олардың жаңа құлшылық жасайтын ғибадатханаларын сындыруға болмайды шариғат бойынша. Бірнеше уақыт күтеді, сосын почти көбісі Исламбул, негізі бұрынғы аты Исламбул. Стамбул емес, Исламбул. Исламбул болады, бірнеше мешіттер салынады. Былай айтқанда Константинополь Осман империясының орталығына айналады. Сол кезде алады да, бұл христиандар азаяды, бұны мешітке айналдырайық дейді. Содан мешітке айналдырады. Ататүріктің уақытында қайтып бұл мешіт жабылады. Енді кейбір ғалымдардың сөздері бар екен. Айя София екі рет фатх етіледі дейді. Екі рет дегені бірінші басып алынғаннан кейін мешіт болды ғой. Екіншісі кеше мына 2020 жылы Ердоған карантин уақытында ашты мынаны. Карантин, марантинге қарамай алты открытиесін жасап жіберді. Бұрын бұл музей болған. Қазір 5 уақыт намаз оқылатын мешіт, кәдімгі азан шақырылады. Сол кезде айтқан екен христиандар, біздің бел омыртқамыз сындырды Ердоған деп. Өйткені Айя София екінші фатх етілуі, демек мұсылмандардың кішкене аяққа тұруының белгісі екен әлем бойынша. Тұран құру дегені, түркілердің басын қосу дегені жаймен аяққа тұра бастады қазір. Кез келген Қырғызстанға бар, Қазақстанға бар, Түркіменстанға бар, Өзбекстанға бар, Түркияға кел, бәрінде Тұран деген бір нәрсе бар. Әзербайжан болсын, бір бәрінде бір не жүр, қашан оянамыз деген сияқты нәрсе. Осы, демек, бір ислам әлемінің тіріліп атқан уақыт екен мынау. Демек, Айя Софияның екінші фатх етілуі соны меңзейді деп ғалымдар айтқан екен. Содан бұл Айя София бұрын шіркеу кезінде Султан Ахмет, мына мешіт салғызған, Султан Ахмет мешіті болып аталып кеткен. Бұдан да үлкен қылып, шіркеудің қасында неге мұсылман мемлекетінде бұдан да көркем, бұдан да дәу мешіт тұрмасқа деп осы мешіт салған екен. Султан Ахмет мешіті. Содан кейін бұл да мешітке айналады, қазір екеуі де 5 уақыт намаз жарысып тұрып, екеуі азан шақырады. Содан Алланың қалауымен Константинополь жаулап алынады. Бұл қалада бірнеше сахабаның мазары бар. Қаншама жаңағы мұсылмандардың, Осман империясының, Аббасилердің, Умәуилердің кезіндегі қаншама шахид сахабалардың қандары аққан бұл жерге. Оңайлықпен келмеген. Ең жаңа кемеде келатырып қарасаң бар ғой, машалла. Бұл Константинополь әлемде номер 1 қалалардың бірі болған кезінде. Кезінде де солай болған. Сондықтан орталығы Византия империясының. Үш қорғанмен қорғалған, ешкім ала алмайды, ешкімнің тісі батпайды. Византия империясы мен Персидский империя, екі империя болды ғой, әлемде дүркіретіп тұрған, ешкімнің тісі батпайды. Парс империясын кім алады? Хазрет Омардың кезінде Халид ибн Валид қақ-қақпен барады да Парс империясын алады. Сосын қаншама қалалар жауланып алынады, сол кезде мұнараға қаншама қан төгілген ғой, қаншама еңбек, қаншама күні-түні құлшылықтар жасалып, маңдай тер төгілген ғой.
біз қазір емін еркен экскурсия жасап жүрік, альхамдулла. Бір ғалым айтқан екен, коммунизм уақытында мына қырғын болып апты ғой, біздің алаш арыстары болды, осы жақта да болды. Сол кезде айтқан екен бір ғалым, біз қыстың боранында келдік дейді, ал сендер дейді, бізді айтады, көктемнің күн шуағында келесіңдер деп. Жаңа Стамбулдың несіне бардық қой, ихрам киетін жерлері, намазханалары әрбір блокта ұрып тастаған жағдай жасап. Демек, бұл ислам әлемінің альхамдулла бір тіріліп атқан бір несін меңзейді екен. Айтайын дегеніне, Ердоған аспаннан түскен жоқ, осы елден туып өскен азамат болды. Әлихан Бөкейханов айтқан ғой, кеудемде жаным тұрғанынша дейді, қазаққа қызмет етпей қоймаймын дейді. Айтты, айтқанына тұрды. Сұлтан Ахмет Торайғыров қанша пара білген? 13 пара білген. Сол заманда жүріп, қырғын соғыстың арасында жүріп, 13 пара білген. Біз 13 емес, 3 пара білмейміз ғой қазір. Бейбіт заманда. Медресе ашық, бәрі керемет жағдай. Сол сияқты сол аталарымыздың дұғасы шығар деймін да, біздің осы қазір бейбіт заманда қажылығымызға барып жатырық. Мешіт салып жатырық, медресе салып жатырық. Шәкірттер көшеде бес уақыт намаз, уағыз насихат, жаңа ресторандарда ауыз ашарлар спокойно жүріп қой қазір елімізде. Қазақтың иммунитеті мықты болу керек. Иммунитет мықты болу үшін ішінде жүрген біздің қызыл түйіршік, ақ түйіршіктер көп жұмыс жасау керекпіз ғой, организм.